Сіздерді бүгін өте топовый предложениемен таныстырғым келіп отыр. Ол Ютубтың дәлме-дәл көшірмесі YouTube OneSet. YouTube OneSet приложениесі арқылы видеоны тамашалап отырсаң, реклама мазаламайды. Ең бастысы, фоновый режим істейді. YouTube OneSet приложениесінің талап ететін Android версиясы 5+. Бұл деген сөз барлық Android версиясына тура келеді. Экранды свернуть қойған кезде, тіпті блокировкаға түскен кезде де өлең, видео өз жұмысын тоқтатпай, жалғастырып отыра береді. Ал енді YouTube OneSetті установка жасау жолдарын айта кетейін. Поисковый строкаға OneSet деп жазамыз. Бұл официальный версиясы, мұнан официальный версиясын тартуға болады. «Скачать» деген жазу шығады да. Мінекей, OneSet менеджеріміз тартылып болды. «Открыть» батырмасын басу арқылы біз қазір ішіне кіреміз. Төмен қарай стрелка белгісін басып, менде «Установить» және «Скачать заново» деп тұр. Себебі алдын мен жүктеп алғанмын, сол себептен «Установить» бірден ұсынып отыр. Сізде де ол шықпайды, «Скачать» деген шығады. Мінекей, YouTube OneSet приложениесі дайын.